Жолына көшетін болсақ, бүгін азанда бір, азанда емес, таңертең бір қыз бала хабарласты. Түсімде дейді, алдыңғы түстерім түсіп қалған дейді, бірнеше түсім дейді. Сау түсім дейді, түсіп қалған дейді. Соны жорып берсеңіз. Енді жалпы тіс біздің осы 32 түсіміз осы біздің өзің туған туыс жүйемізбен байланысты. Түсуді қандай жағдайда болсын ағайынның бір енді өмірден кетуі сондаймен байланысты болады да. Азу түс емес, алдыңғы түс. Мейлі алдыңғы біреу нағашы жұрты қайын жұрты сон күні мына күрек түстер болса түп өзің неңмен болатын алдыңғы түстер болатын болса енді соның әр қайсының өзінің белгісі бар. Бірақ айналып келгенде сен туысқандарыңмен байланысты ғой. Мейлі ғой енді қайсысы болсын нағашы жұртың қайын жұртың бәрі өзіңнің туыстарың ғой. Сол түстердің сол ағайындардың бір қиындыққа опатқа ұшырауымен байланысты белгі береді да. Бірақ енді мынандай жағдай болды. Енді менің жаңағы жиенім қызым баласы түс көріпті. Екі түсіп қалыпты. Сөйтеді да тұрады да айтады ғой, мен түсім түсіп қалды деп. Бала ғой енді. Сөйтсе оны білет жаңағы әжесі. Көп оқып қойған сол, ой бұл мына түсім түсіп бұл бала неге түс көрді, мен өлетін шығармын деп шайдан ғой қорқыт. Соны айқай шығып жатыр екен, мен әйелім жібердім, айт ол ана өз жұртынан болады, азу түс жұрты ма, өз жұртына қауіп бар деп. Сонан құдамызға бір хабар келді. Хабар келді осындай арындасында енді ғұлама кісі ғой, сол ордаға келіп әруақтардың батасын алып тұрмын. Сонда інің келеді, інің келің ірі қара шаларсың деді. Сосын мен айттым енді ірі қара шалу мына бір қиындық болып тұр ғой, ірі қара шалу керек десем, ой ол қиын ғой дейді да. Ешқандай қиын жоқ, алтын ордаға барсаң болды, тіпті өздеріне алып қояды деп. Ой оны кім әкеледі, өздері әкеліп береді, өздері сойып береді. Тіптен ондай болмаса бір ірі қараның орнына үш қой сой дедім. Ал мен жарайды, ол уақыт өтті кетті. Бір уақыттарда інісі келді, көп қиындық көрген екен, 60-қа келген кісі екен да. Біраз жүріп мен енді осыны түсіндірдім, айналайын мына енді замандаспыз ғой, мына ата жолына ата дәстүрін ұстау керек, намаз оқу керек, осы неге мойынсыну керек, бәріміз де өлеміз, ертең өліге барып жауап береміз деген сияқты сол тағдырымызды тазарту керек дедім. Ол кісі енді қанша не білімді көп не оқығанда онша менсінбеді. Сөйтіп жүрді де, біраз жүрді де үйіне қайтып кетті, жүрек ұстап қалды деген хабар келді. Сонан сосын сөйтіп жүрген кезде енді мен бара алмадым. Соны жаңағы құдамыздың шешесі бар еді, 90-ға келген, бірақ екі көзі соқыр болып қалған. Енді қасиеттің бір несі ғой, екі сойдып өмірін жақсы. Сол мен енді бұл балам өлген балам өлгенше мен неге өлмедім деп сөйтіп алладан сұраған ғой. Сөйтсе қарқана келген кезде ол кісі қайтыс болып кетті. Енді екеуі ма енді жаңағы күні екі түстен шығады. Сөйтіп жүрген кезде бір күні бір жыл өтті, бір жыл өткен біз ана ордада енді тізіп отырамыз, қарап отырсам жаңағы құдағайымыз әруақ болып келіп тұр екен. Бас көтерілді деген сөз ғой ұжмаққа. Өйткені соқыр болып қиындықты өмірін өткізсе ондай кісілердің жаны тез көтеріледі. Сосын мен сүйінші сұрап бардым, құда осындай құдағиды келіпті әруақты, мен не жасау керекті? Сосын ол өзі әзіл кешкісі, ой сол кемпірінде жүрмейтін жер жоқ екен еді деді. Мен іштен қап дедім де қойдым. Сөйтіп енді оған ол әруақ болып келді, оған енді не беру керек, бір қан шығару керек, құран оқыту керек, ондай жасалған жоқ, көрдің бе? Садақа беру керек еді да онан кетті. Сөйтіп отқан кезде 40 күн өткен жоқ, бір күні естідім құда есінен танып жатыр ма, жоқ аузы қисайып кетті деп та аяқ астынан. Ана әруақ кірді ғой. Сонан 3-4 күннен кейін бардым да не жатыр екен, айтып доғдырдым, айқайлап шапанымды кіріп қолымнан істедім, ана бар деді да әруақ жалады, қайттан шықты. Сөйтіп жүргенде енді сол ағасы неғылды деп інілері келді іздеп алыстан. Келді деп үйге шақырып бірнесін айттым, енді осындай жағады, мына ағаң ғалым, алланың бұл ғалым болу білімі, алланың бір сүйген құлы ғой бұл да, ғылымды меңгеру. Бұның ағаның сенің құдайдың алдында бір несі бар, еңбегі бар, сондықтан ағаңа жеңілдік береді. Ана кеткенде анағаң андай болып кетті. Сен енді қызмет істеген екенсің, біраз жасың келіпті, сенің де есеп шотыңның есебің қосылып кетті. Намаз оқы, құлшылық қыл, ата бабаларың барасың зиратта, соны үйрет десем, көрініп отыр ішінен миығынан күліп отырды да. Сөйтіп отырды, ауылына барып 40 күннен кейін ол да жүрек ұстап қалды. Үш адам кетті ма көрін мана жаңағы түсуден бастады. Сонда ана қандай жағдай болсын алдында ірі қара шалып ана басын қайтарған кезде бәрі аман қалар еді да. Кейіннен айттым, көрдіңіз бе, ана бір нәрседен қаншама деп себептен пайда болады, жұт жеті ағайынды деп. Сондықтан бұны мен әдейі айтып отқан соң әр адам өзінің басынан өткеннен болды да, қандай жағдай болсын осындай бір жамандықтың белгісін көрсең оны өздік біледі деп жаңағы сол жаққа түкіп еміз қашып тығылған ештеңе болмайды, оған қарсы амал керек, жан сауға деген бар да. Дүние мүлкіңді сат, қан шығар зиратта, сен оны алла қанша уақытша болса да сатып ал. Яғни жаңағы хабарласқан қарындасымызға
құрбан шалу керек, құрбан шалу керек, садақа беру керек, ешқандай оны жеті нан пісіру керек, бірнәрсе амал жасау керек, қан шығару керек қой. Негізі қан шығарып құдай тамақ көру керек. Сосын әулием арасында тілек тілесе, қандай да болсын бұл бәленің алдын алады уақытша. Міне ол құранда, енді бұны масқапса терістейді ғой, ол ешкім тоқтатады. Оны құранда айтқан, алла өлім тоқтата тұрады деген. Жақсы, жаңа түстен, яғни ауыздағы түстен шығып кетті әңгіме. Мен сізге бір күні келіп айттым ғой, азу түсім түсіп қалған. Иә, азу түсім түсіп қалған, бірақ азу түсім коронкада екен, шіріген түс коронкада тұрған, түсіп қалған екен. Не болады дегенде, сіз тағы бір інін өледі, үйде бір өледі дедіңіз. Туысқандарыңдан, туысқандарыңдан бір өледі өздеріңіз. Мен шошып кеттім. Оның алдында мен келген себебім ата жолына, бір жылдың ішінде екі інім қайтыс болды. Жалты жылдан кейін бірінен соң бірі қайтыс болды. Автоавария болды. Оны деген құдай, жаңағы мешітке барып енді молдалармен сөйлессем, ол құдайдың жазғаны деді де қойды. Бірақ мен жүрегім оған қарама қарсы көрді. Қалай құдай жазады? Тым жақсы жүректері таза інілерім еді, бірінен соң бірі кетіп бара жатыр. Оның үстіне деген үшін інім деп отырған себебім, жаңа ағаларым балдары ғой. Негізі тоғыз, төрт ағам, төрт апам болған. Мен ең кенжесімін үйде. Сол тоғыз, жаңа төрт ағам балдары ғой. Үшіншісі больницке жатты, пышаққа, операцияға. Енді төртіншісі, мен айтып тұрсыз деген, жаңағы өледі деп отырған. Сол мында Астанаға бір інім келді, ол актер, жаңағы өзіңіз көрдіңіз сіз. Сол келді мында, осы ордаға кіргіздім мен. Ая аман сау гастрольмен келген. Сосын машинада отырсам, қаш келем деп шығып кетті машинадан. Бір 15 минут болған жоқ, келсем жаңа аяқ сынып жатыр бала. Машинадан шыққан ғой, кеш батып қалған. Осы астанда ешкім танымайды, ешкіммен жау емес ол. Көшеде кетіп бара жатқан тентектер аяғын немен ұрған екен білмеймін, атып кеткен ба, вообщем аяғын сүйегін бытырлатып сындырып кетті. Сонда больницке жатып, вообщем қазір деген құдайға шүкір, енді аяғын балтақпен жүріп жатыр. Сонда сіз айтқаныңыз өліп кетеді деп, бірақ аман қалған себебін де айттыңыз. Мен жаңағы кішкене болса да, аздап болса да тазалығым бар екен, дәретім бар, сол сіз аман алып қалды деп тұрсыз. Міне оны былай ғой, мен енді жаман айтпай жақсы ұнатты, кейілдерге батып айтпаса мен саған еркек көтереді деп әдейі айттым. Сосын бір жағынан осы сенің мынау жасап жүрген мына сауабың, айттым ғой, сауабыңды тезірек көп мына халыққа ең болмаса насихат айт, мына осы ата әруақтың алланың жолын дәріпте деп, сол арқылы деп. Міне көрдің ба, өзіңнің сен кәсібің арқылы сол кезде осы бастап кеттің, мына осы видеоға түсіріп халыққа таныстырып көрдің. Бір адамда болса әйтеуір өзіне керекті мағлұмат алды. Осы сауапты құдай қандай да бір сен кішкентай да бір инедей де сауап жасаң, құдай жазып қоятын. Сол сауапқа болды, сені ескерді, ініңді осы жерге алып келді. Бірақ ініңе түсті сол кезде, жарайды мен осы тазарудан өтейін деп айтқан кезде ол аяғыда сынбаса ештеңе болмады, осыдан шығып кетті, барды да жаңағыдай енді жеңілдігімен, сынақтың жеңілдігімен. Сондықтан бұндай жаңа көбісі ана ішінде шайтандылар, ана өз туралы білуді, иә осындайды қорқып кетеді, айтпаса айналып өтеміз дейді. Жоқ, ол ондайға болмайды. Керінше мына ескексіз қайсы болмау керек. Адам өзіне тұрған жамандықты білуге тырысу керек та, соған қарсы амал жасау керек та. Мейлі дүниенің шатын сатып ал, енді осы туралы тағы мынандай бір тәмсіл бар да. Мұса пайғамбарымыздан бір бай сұрапты, патша: Мұса, сен алланың ең сүйікті құлысың ғой, жақынсың, сен алламен тілдесуге бара жатсың, менде бала жоқ, ұрпақ жоқ, мен өзім сұрасам ешқандай жауап жоқ алладан, сен мен үшін сұраш депті да, өтініш депті. Сосын жарайды деп Мұса пайғамбар уәде беріп кеткеннен кейін алла тағаланы сұрайды ғой, алла тағала осындай бір маған бала сұрап жатыр, беріңізші деп. Сонда дауыс келіп тұр дейді, жоқ, оған берілмейді бала деп. Сосын қоймапты жалынып, енді мен уәде беріп қойдым, мен масқара қылатын болдың ғой деп, халыққа мені осы пайғамбар дейді, мені сыйлайды деп. Сосын жарайды депті, онда бір жетілік бала беремін депті. Сосын уайымдап келіп ана патшаға келіп айтты, не берді депті, алла тағала берді баланы, бірақ бір ақ жетіп өмір сүретін болыпты депті. Сосын айтты, о, қуанып кетті, онда болды, сол да жетеді деп айтты. Сосын ойлаған, бұл есі дұрыс па, бір жетіп өлетін он баланың не керегі бар деп. Сосын кетіп қалды, сөйтіп жүріп бір 7-8 жылдан кейін ба, бір айналып келіп сол жерге соқса, қараса жаңа қонақ болады, жаңағы үйінде бала жүгіріп жүр, таниды. Сол бала жаңағы өмірге алып келген алан жұмып қызмет жасап қолға су құйып жүр дейді да.
сосын сұрапты жаңағынан енді байдан, ол үндемей кетіпті енді. Ана балам сонан сөйтіп Аллатан сұрапты: «Рабым, біз өтірік айтсақ дозақтық боласың деп қорқытасың, жазалаймын деп. Ал енді бір жетілік бала бердің деп, сен өзің қалай неге өтірік айттың деген ғой? Неге маған өтірік айттың деп?» Сонда сонда тұрып Рабымыздан жауап келген екен Құдайдан: «Сен оның хабарын жеткізгеннен кейін ол бүкіл қазынаның есігін ашып қойды да жетім жесірлердің бәрін мына халықты кедей кепшіктерді тойындырды. Күнде Алланың жолына садақа берді. Сөйтіп ана баланың өмірін сатып алды» деді. Міне көрдіңіз бе, осының өзінде үлкен мұланыптан. Сондықтан қазір сауда. Бізге сауда, бізде мен осыны жазып жатырмын, Хауас Сәлім Абай атамыз 38-ші несінде жазып кеткен ғой сөзінде. Адамда бірге туады деген, бірге жаратылыстан ауданда Хауас Сәлем болады деген, тән саулық болады деген, сол екеуі бірге туады деген. Яғни біздің тән саулығымыз бұл Алладан берілген біздің нығметі ғой. Екі мына сосын Хауас Сәлем деген мына іңкәр жүректілік. Іңкәр жүрек деген Алламен сауда. Неге? Осы Алламен сауда мысалы әйелдерде аз болады да, қанша жүрек таза болғанмен, былай нәзік болғанмен еркектерде көп болады. Сондықтан елшілерді еркектерінде жатын. Алламен саудада болу іңкәр жүректік деген мына ақыретпен қандай жағдайда болсын, мына Алланың жолына өзін құрбан ету болу, қандай дүниең малың болсын, осы Алламен саудаласа білу де. Міне осы жағынан менің қалған себебі аяқсын саудамен. Саудамен мінекей. Сондықтан сен енді осы мен айтып жүрген сауабыңды көбейтті, сауданы көбейтсең, сен тіптен ана жоғалып кеткеніңде табылады, хабар келді ме? Мен айта салайын ары қарай әңгімемді. Осыдан 21 жыл бұрын інім жоғалып кетті. Бір жас кіші. Жоғалып кеткенде енді сол жындық жолмен жүрген шығар, ішкен шығар, білмеймін. В общем, жоқ. Семьясынан айырылды, жоқ. 20 жыл болды, хабарсыз. Соған сіз айтып отырсыз, жаңа Құраннан сұратып хабар келеді, табылады деп. Міне ол табылады. Міне осындай көп жағдайда біздерде сұратады, осындай жағдайын мына сырқат белгісін қояды да, сол бір нәрсе білетті қоя салады. Енді оның артынан мысалы түс жорғанның өзіне садақа беріп, біз кезде ескертеміз да, бірақ солардан бір ақша сұрағандай боламыз да, айтам мешітке бар, сен садақа бер, сол түсің орында болсын. Тіптен енді қарашы, енді қазір көп жағдайда мен мысалы байларға қоңырау, бұл жерден байлар емделе алмайды деймін да, бір ол бір мазақ қылған емес. Себебі неге? Ана байлықтың өзіне қазір көп жағдайды жинады, неше түрлі бизнесмен тапты ғой, бірақ соны тазартып отыру керек. Белгілі бір пайызын садақаға, мына жетім жетірге, кемтіктерге беріп отыру керек. Сондай жағдайда ғана сен мына бүкіл Алладан мына саудаң дұрыс болады да. Ол барлығының бәрін қалай байлықты жинап алды, енді айтады да, сенімен теңелгі келеді да. Сен қандай не қылсаң, садақа беріп жатсаң, мешітке барады, соның бірін соның құтылдым дейді. Жоқ. Ол пайыз болу керек қой. Ол белгі, соны мынандай бір не болыпты. Бұл Інжілде бар енді қандай. Ғиса пайғамбарымыз өзінің артындағы шәкірттерін айтты. Мына қазір біз мына шіркеуге барамыз, сенде жұрттың қанша садақа беріп жатқандарын қараңдар, қадағалаңдар деген да. Сөйтсе мына байлар үлкен жәшікке салып жатыр, кедейлер өзінше салып жатыр, әркім әртүрлі біреу малын әкеліп жатыр. Сонда ал енді кім байқады, кім көп садақа берді дегенде, ана пәлен деген бар, түген деген бай көп садақа берді деп айттың ба? Сол кезде Ғиса пайғамбарымыз басын шайқады: «Жоқ» депті. «Анау тұрған ана жесір әйелді көрдіңдер ме?» депті. «Иә» депті. «Сол ең көп садақа берді» депті. «Ол қалай» депті. «Оның бар болғаны 4 теңге ғой» депті. «Ана байлар өзінің артығын берді, анау жесір өзінің барын берді» депті. Міне енді Алла тағала осы кейін халықтың ішінде ана жесірдің тілегін қабыл береді деп. Міне көрдің ба? Сондықтан мына қазіргі жағдайда біздерде көрдің ба, көбінесе біз садақаны біз байларға беретін болдық. Мешітке апарып береміз де, мешіттер Құдайға шүкір жаман емес, бәрі несі бар байлар. Садақаны кедейге беру керек та, сол қабыл болады. Міне сондықтан садақа алушымыз қазір шырақшылардың өзі байып алғанда жұрттың тілегі қабыл болмай жатыр. Ана берген бата беретін ақсақалдар ол өзі садақаны үлестіруші болу керек та, артық дүние жинамау керек. Міне көзің бе, қазіргі бізге бата беретін сол мына шырақшы болып отқан мына имамдар, осылардың өзі жасы жеткен, енді дүниеге мұқтаждығы жоқ, бала шағасын өсірген сондай адамдар болу керек та. Сондай адамдар олар ерікті түрде дүниеге қызықпай болып кедей болып өмір сүру керек. Міне Мұхаммед пайғамбарымыздың үлгісі сол ғой. Мұхаммед пайғамбарымыздың түйесіменен бір кішкентай несін басқа дүние жинамағанда бәрін таратып беріп отырған, өмірінің соңына дейін кедейлікті неғылған. Сондықтан ол кейде әуелі бала шағаңды өсір, дүние мүлкін беріп көр, сосын өзің кедей болып өмір сүр. Міне сондай адамдар қазір қазақта мына батагөй ақсақалдар дайындау керек. Ғылым мектебі деген өзінде сондай кедей ақсақалдардан тұру керек.
Егер де байлардан ол ғылым мектебін ашып, халыққа не қылатын болса, елге мына алқа билер дегеннің өзі де сол өзіне жететін байлыққа қызықпайтын сондай ақсақалдардан тұру керек та. Сонда ғана біз көгеріп көктейміз. А егер де сондықтан Абай атамыз айтқан, екі қуаныш қатар жүрмейді деген. Ақыреттің қуанышы мен дүниенің қуанышы қатар жүрмейді. Енді қазіргі жағдайда мысалы имамдар болсын, діншіл болсын, бұна ел билеушілер мен сен ақыреттің қуанышын ізде дегенмен ол мүмкін емес. Ол кезде дүниенің қуанышын ұмыту керек, дүниені тастау керек. Сондықтан бұнда не? Мына қазіргі елбасымыз қателігі, мына кейін совет үкіметінде дұрыс, ана парторг дегендер болды ғой. Парторгтар партияның адамы, олар адал болу керек, олар дүниеге қызықпау, олар бай болмау керек, қадағаланып отырды ғой. Қазіргі бізде осындай жүйені қайтадан кірген азаматтық ақсақалдар болу керек та. Ол әр ауылдың өзінің сайлаған сондай кісі болу керек. Сол ауылдардан жиналып барып, жоғары дәреге сайлану керек, ұсыну керек, сондай ғылымдар мектебін құру керек та. Біздің ата заңымызды президент қана қазір бақылап отыр да, ата заңын. Ата заңын күзетші жалғыз президент. Сондықтан президент бүкіл әлемнің жаңағы түнек күштеріне біздің ата заңын байлап қойып отыр. Жоқ, ата заңымызды ақсақалдар қолдау керек. Сол ақсақалдардың өзі ата заң бұзылса, мына біздің президентімізден талап ететіндей құқық болу керек. Міне сонда ғана біз әділеттігіміз. Ата заңымызды бұздың, елбасына талап қою керек. Біздің мына ата заңымыздың мынандай шарты бұзылып тұр, сіз соны жөндеңіз деген талап қоя білу керек. Ал онсыз мына құрайшын халық көзін басқартамын деп президент өзі ата заңды өзі бақылап отырып олатын болса, ата заңның өзі қазір дұрыс емес. Ар ұят деген жоқ, ар ұят жоқ, біз ата заң жоқ. Онымен біз көгеріп көктей алмаймыз. Міне айналып келгенде бұл барлық біздің қазіргі осы қаққаны айтып отырғанның көзі қазақ дәстүрінің әшейін бір арында бөлімдері ғана. Қазақ дәстүрінің біздің барлық өміріміз ондай дінсіз нәрсе жоқ. Сөзіміздің өзімізде дін болу керек. Дін деген не? Жан. Жан сөз сөйлеу керек. Нұрлы жол, нұрлы отан дегенде жан жоқ. Көрдіңіз ба? Зайырлы, қазір біз зайырлы мемлекет болдық дейді, онда жан жоқ. Жан деген не? Ойдың үні болу керек. Ол Құдайдың үні. Ойдың үні деген Құдайдың сөзі, яғни Құранның жеті үніменен жалғанып тұр. Біз қазақтың қай бір жырауы болсын, ақыны болсын, Абай шәкәрімізде жетін сайрап тұр да. Абай шәкәрімде тұр жетін деген. Жаңағы сөзімді аяқтағаным келіп тұр. Енді сіз, мен сол інілерім қайтыс болғаннан кейін, жаңағы сонда бір жағдайға түскеннен кейін мен сездім. Ізденіп сізге келдім. Сіз енді мені қамшыладыңыз, қамшыдан өткіздіңіз. Тазарып, сіз жалғандың дедіңіз, айттыңыз солай да. Ата бабана, яғни сіздің себеп кетіп отырған себеп ата бабадан тағдыр үзілген деп айттыңыз. Жалғадыңыз, енді бәрі тоқтайды деп айттыңыз. Сосын мен бір түс көрдім. Менде өзім бір 10 жасар балам бар. Сол түсінде жоғалтып алғанмын. Жоғалтып алып, кәдімгідей іздеп әйелім екеуміз жүгіріп жүріп, күдерді әбден үзіп, басымды түсіріп, күдерді үзгенбіз. Сөйтіп оянып кеттім. Ойбай, қорқып кеттім мен, шыны керек. Менің балама келіп тиіскен ме деп. Тұрдым да намазымды оқып, дәретімді алып, намазымды оқып қайтадан жатып қалдым. Сосын ары қарай түсін жалғасын көрдім. Түсімде осы дүниеден өткен өзім, ата бабам, бәрі, інілерім, бәрін көріп шықтым бір селтте. Содан анам шықты да, ақ киім киіп алған үстіне анам шықты да, қарасам анам баламды жетектеп келе жатыр екен. Жетектеп келіп, мен қолыма ұстатып өзі кетіп қалды. Енді мен шештім енді деген, тоқтады ғой деген. А, міне көрдің ба, осы тағдыр жалғаны деген сол, мына Алланың хикметі, Аллаға жолығу деген сол міне. Әр адам осылай көзін көре білу керек. Біздің қазіргі үйрете алмай, түсіндіре алмай шырылдап жүргеніміз осы. Мына сен барып намаз оқысаң болды, мына болды, басқаны ұмыт деген емес. Міне әр адам осы түспенен Алладан талап білу. Міне сен сауап жасадың, Алла Тағала соған жауап берді. Әрбір сауабыңа сенің босқа кетіп жатқан жоқ. Сенің Алла Тағала Құдай сені көріп тұр деп, сен тағдырың ана балаң карма ғой. Қарғыс келді, сен балаңа келіп, 10 жасар балаң тіреліп тұр еді. Сен соны әке тұрсында алып тастаған. Енді тағы осындай жағдайда қазір неге қазақта мына қариясы бар ауыл, ақсақалы бар ауыл азбайды деген, қазақта қазір қария жоқ. Сосын мына тақуа әулиелерде осының бәрі жоқ. Қазір біз мына бәріміз әулие, Нақшбәндиде бүкілдерде бәрі өзінің шеттерінен әулиеміз деп есептейді ғой. Әулие қандай болған бізде? Әулие деген мына тылсымның көшесі бар. Халықтың болса түс көретін көшелері, іздері бар. Соны сыпырып мына тазартуш болу керек та, көше сыпырушы. Ол деген не? Мысалы мен қазір бейнеуде болдым біраз уақыт. Қызылордада болдым, Алматыда болса да болашағым. Енді мені аяқ астынан үкім түсті, Сарыарқаға барасың деді да. Міне осы жер Астанаға келдім.
Сонда бұл жерде мен күнделікті түс көрем, түс көрген кез белгілі бір оқиғалармен кездесем, белгілі не қылам, яғни мен сол бұрын сол іздерді ашып атым, неше түрлі оқиға, сонда мен көше сыпырушымын. Яғни осы жерде халықтың ертең менің ұрпақтарым, немерелерім, шөбелерім жүретін. Я жан тазартушы. Я сол тазартып атын, шөбесіп кеткен. Бұрын көптен бері ешкім жүрмеген, сонымен жүріп өтіру керек. Міне, бір жағынан мына мал жаныңмен соғысу деген, мысалы енді қазір сенің дәрежең малдық немен соғысып атсың. Яғни сен өз жыныңмен соғысып атсың ғой менгеру. Яғни сен малыңмен соғысып атсың Алла жолында. Яғни өзіңнің жындығыңды, шайтандығыңды меңгеру, соғысы түске жалған тағдырын жалғау, оны малмен соғысу дейді. Міне жихад деген осы. Ал мен енді қазір енді мен онда малдық дәрежені өтіп кеттім енді. Бұл балдарым, Құдайға шүкір, мен енді қазір жанмен соғысып жатырмын. Яғни мен жинаған жан қуатымды осы халықтан алған қуат сол жанға айналдырамын. Тон намаз оқимын, сегіз осы арқылы мен енді жанымменен соғысып жатырмын. Яғни жанның жіптерін сол жалғау менен айналысып жатырмын да. Міне осыны қазір енді бұны тек қана мен ғана айтпауым керек. Осыны әрбір мына дін министрі отырып, бүкіл осы тапсырма емесі, осы білімді мешіттерден айтылатын болса, неге енді осындай әрбір қаладан енді қарай жеті бұлақты қоя тұрайық, ол да бір ертегі сияқты. Жеті бұлақ ашылатын әрбір қаладың әкімдерінің қасында біз осындай мына орда ашып беруге болады да. Аштырыпты болса да енді жарайды, әкімдер аштырыппасын, ел билік қарсы болсын, бүкіл мына білімді қауым қарсы болсын, бірақ қазақта ар намысты еркектер бар ғой, қалталы, Алла жолында ізденіп жүрген, солар неге қолға алмайды? Көрсетейік, мысалы тіптен осы астанадан сол ертең сырттан шейхтарды әкеліп, олар миллиардтаған ақшаны біз алақан жаймаймыз, өздері құяды мінекей. Біз не табиғат басқаруды неге үйретпейміз? Тұр ғой, қазір бізде осы тіліміз, сөзіміз де бар да, бұлардың бәрін мысалы маған орындауға бермеген. Алла ол оған мен бір осы жұртты бір керемет таң қалдырамын десем, мен иманымды жоғалтып аламын да. Мен қайта сол таң қалдыратын шәкірттер шығарым керек те, өзім тасада қалуым керек те. Міне ата-бабамыздың несі, сондықтан кейін ол шәкірттерді жұрттың бәрін таң қалдырып болса, өзі де тасаға кету керек те, өзінен биік шәкірттер шығару керек. Біз өзімізден артық өзімізден шәкірт шығара алмай, біз оны әулиелігіміз де, дініміз де әшейін-ақ ол бір босқа кеткен болады да, өзіміз үшін өмір сүрген боламыз. Менің де қазір жағдайым сондай да, мен өзімнен үлкен бірде бір шәкірт шығара алған жоқ. Жете алмайын, тіптен мына Құранның қазір үнін қазір өзі таңғалдырды ғой, мына біздің қыздарымыз қандай Құран үнін жалғанып тұр. Бірақ олардың бәрі мен жүрегім сезеді орта жолда тұр да. Еркектер жоқ, еркектердің бәрі сұңқар болатын еркектердің бәрі етек асты болып кеткен. Небір артында анау дию беріп жүрген жігіттер бар. Олар мына КНБ-да, милицияда, бақсылық қасиеті бар. Олар сондай жерлерде жүрді. Олар әзір мойындамайды, ертең ол шал болғанша оған да біраз уақыт кетеді, пенсияға шығу керек. Мен негізі ата жолына 2012 жылы мен турист ретінде керуенге барып келгенмін. Қызық көріп, бұл не деген да? Түркістанға барып келдік. Мен деген оны жүрегім неткен жоқ, бірақ турист ретінде барып келдім да. Сонда бір батасында осы ата жолды насихаттайсың деген. Мен сол келіп тұрмын. Соған келіп тірелді ғой енді деген да. Енді мынандай бір мысалы қазір бізге хабар келді, мына әулие бұлақтар бар, сулары сол суала бастайды дейді да. Арыстан баба көкше атаның басындағы су тартылып қалыпты. Неге суала бастады? Осы халықты қалай осы солай жыраттатып, дәретсіз не тек әшейін бір бизнес туристке айналдырып алды да, ел биліктің өзі Арыстан баба Ясауи бабаның басынан билет алатын орынға қойыпты. Қалай осы сал кіріп жатыр, яғни ана жердің ұяларын жауып жатыр. Ол деген сөз біз ауа райымызға мына ненің бәрін жаның жолдары жабылады да, біз онан сайын азапқа түсе береміз. Сосын мына неде тереңөзекте Гүлнұрана деген бар. Сөзі мысалы рагарунар деген ген бар да. Бұрын өткенде барсам басында деген малдың бәрі тышып тастаған болса, құдықтың бәрі ластанып кеткен кезінде сол жерге мына шырақшы отырып айтатын, сендер дейді мына жерге қазақтар дейді Құран оқу үшін келеді дейді, Құран оқисыңдар да кәдімгі тікірейіп кетесіңдер, жер шаңына отыруға да ыңғайсызданды дейді. Шаң ғой енді, басында иә дұрыс үй жоқ, иә не жоқ. Енді мындай жағдай болды дейді. Бір офицер келді дейді, полковник, осы неден дейді, Байқоңырдан әйелімен келіп жатты дейді. Үстінің бәрі қотыр жар екен дейді. Таңертең дейді ана суды жағып қойды, таңертең әйел жазылып кетті дейді. Сонан тұра қалды да дейді, анау көріп топырағын барып сөйтті дейді, қабірдің басына барып. Сосын дейді, неге десем, сөйтсе мына әйел қотырбаған Америкаға апарыпты, Израильге апарыпты, Германияға апарып, қай жерден не бар, бүгін аралатқан ғой.
ана жазылмайды дейді. Сосын біреу айтты, сен мынарда Святая Дива деген бар мына осы Қызылордада, сен сол жерге неге апармайсың депті. Сосын көрейін деп алып келген, бір түнеген кезде жазылып кетіп, енді дейді андасында келіп тұрады дейді, су алуға дейді. Келеді дейді, фуражкін шешеді, бұл топырағын сүйеді дейді. Оны Құран деп оқыған. Міне. Сонда қарашы, біз сондай қандай керемет жерлер, мына қоңыр әуле, не адам көп, бір кішкентай суық құйынсаң қотырыңды басыңды жазылып кетеді. Біз осы өткізіп жатырмыз. Бірақ соның бәрін мына жындар әдемі деген, осы біздің мына тілшілер, нелердің бәрі әдейі халыққа теріс насихаттап жатыр да. Бұның бәрі ширк қозы, бұның бәрі ширк қозы деп, осының бәрі Әлмерек атаның басына имамдар мешітінелер төртінші күн тығылып барып зираттайды да, мешітке келіп 200-ді басқа әңгіме айтады. Ой, әулиенің басына бармаңдар, ол серік қосы, ол құрбан шалу деген не деп. Міне осыны мына біздің дін министріміз шынымен қазақтың еркегі болса, намысы болса, білімі болса, осылар тоқтату керек та. Оған елбасы, сен оған тоқтатпай деп айтқан жоқ. Ашықтан ашық, міне осы қазаққа сенетін адам ғой. Иә, елбасы айтып отыр ғой. Сол неге қорқат сонда болды бір-бірінен? Міне қазір ана деріп сәлі келді, бәрін бүлдіріп кетті. Келді, оны әулие болды. Әулиелігі қайда енді? Оның орнына мына елған малжан ол да ертең жақындап кетеді. Ол да бәрін бүлдіріп-бүлдіріп та жұрттың бәрін балдарды босқа Құран жаттатып барып айналып келгенде онан не болды? Оның өзінің ата бабасы, өзінің тұқымдары зардап шегіп жатыр. Бұдан бүкіл қазақ зардап шегіп жатыр. Дін бізге арабтарға, арабқа қызметшісін құлшылық қылу үшін емес қой. Арабтың ұлтын, я арабтың жаңағы салтын дәріптеу үшін емес қой. Иә, Құранда тұр ғой. Сендер ұрыларға ұрттарға оны. Біз қазақ екенбіз әлемге таныту үшін дінді берді ғой. Сондықтан біз өзіміздің сөзімізді, өзіміздің дінімізді меңгеруіміз керек, өзіміздің әдет ғұрпымызды меңгеру керек. Дұрыс, мынау ата жолын сынасын, мен өзім сынап жүрмін. Ата ең азған аққусын қарлар ата жолында жүр. Нағыз перілер ата жолында жүр. Бірақ енді ол солар болды деп бәріміз жаман қылмайды. Арамызда бар ғой, біз бар, көрсін де келсін де салыстырсын да. Қайтан тәрбиелейік, олардың бәрі жаман емес. Айналып келгенде мына ел билік қолға алмай, мына қасиетті адамдарды, мына мен бақсы болдым, мен болдым дегенде болды, онда тәкаппарлық. Ол енді ең Құдайдың ең жақын адамды өзін білген істеп жатыр да. Сондай 132 жалған емші шығады дейді. Оның кім тағы зардап шегеді? Оның тағы халық зардап шегеді. Оның кім зардап шегеді? Сол білімділердің өзі ертең басын тауға атып отыр, кесеге ертең жамандап отырғандар амал жоқ солардың алдына барады. Міне дұрыс қорытынды сөз. Қорытынды сөзіміз енді осы тыңдаушы құрмет ағайын, біздің айтып жатқан бәрін сөздеріміз бұл тіл қалпында біреу түсінер, біреу түсінбес, әшейін бір жанайғай түрінде қалып жатыр да. Бұны ең дұрысы, ең несі, мынау бұрынғы ата бабаларымыздай рухани батыр болайық та. Рухани батыр болуымыз керек, әр нәрсені өзіміз сол тәжірибені өткізіп, осы бұрынғы ата бабаларымыз деген амалдарын орындап, біз қалай да сол Алламызды тану жолына түсуіміз керек та, құдайшылығымызды үйренуіміз керек. Алла тану деген сөз, әр адамның өзінде өзінің ақиқат бар. Ақиқат деген сол, қазір енді саған бөлек-бөлек жаңағы шариғатты бөліп алып, тарихатты бөліп алып, мағрифатты, ақиқатты бөліп алып, оған біздің ата бабаларымыз өткен, біз бір тұтас ата дәстүр түрінде біз ақиқатқа тікелей жалғанатын халықпыз да. Сол ақиқатты енді біз әлемге көрсететін халықпыз. Сондықтан осы бұрынғы сол ата жолымыз, ата дәстүрімізге, атамыздың ауылдарына қайта оралғанымыз дұрыс шығар. Ештеңке жақсы.